Bastık. Birinci esep. Болды я, мен басын жазбай қояйық енді. Қазір кедергі жасап отырсыздар кейбір оқушыларға. Бірінші есеп. Мен қазір берілгенін көрсетіп отырамын. Сіздер скрин жасап аласыздар. Негізі бұл есептердің барлық варианттарының берілгені бар негізі группада. Сол жерден жүктеп аласыздар. Жақсы ма? Так, бірінші есеп. Тігінші бір күнде 20 көйлек тігеді, қараңыздар. Бір күнде 20 көйлек тігеді. Енді жаңа тігін машиналар келген соң, ол күніне 24 көйлек тігетін болды, қараңыздар. 24 көйлек тігетін болды. Мен бастадым ғой, білесіздер ме? Оны қазір мен кім жазады, тағы өшіріп тастаймын. Басында 20 көйлек тігетін еді. Енді ол 24 көйлек тігетін болды. Енді сұрақ қойып отыр. Қанша пайызға артты деп отыр. Ол үшін біз не істейміз? 20-ны 100% деп аламыз. 24-ті x% деп аламыз. Сонымен не істейміз? X-ті табамыз. Қанша пайызға артқанын табу үшін. Яғни 24 көбейтілген 100 бөлінген 20. Сонымен мына мен қысқарады. 240-ты 2-ге бөлеміз. 120. Онда 107 ол 120% көтерді. Демек, қанша пайызға артты? 20% артты деген сөз. Наданақ байқап тұр ғой бұдан. Сол есептің жауабы дұрыс қаса. Келесі екінші есеп. Теңдеулер жүйесін шешіңіз. Бұндай есептерді шығарып, қатты отырудың қажеті жоқ. Өте оңай есеп. Мына жерде x-ті бірден табуға болады қараңыздар. 4-тің 2 дәрежесі 16-ны береді. Яғни x тең 16-ға. Міне, кетті. 16 деген бірақ нұсқада тұр, а мына жерде де тұр екен. Енді 16 бізде -16 шығуы мүмкін емес. Сондықтан есептің жауабы С нұсқасы 16 мен 4 болады мына жерде. Екінші есептің жауабы. Үшінші есеп теңсіздіктің дұрыс шешімін анықтаңыз. Шығара саламыз оны. 5 бөлінген 7x қосылған 1 кіші немесе тең 0-ден. Бұл жерде x-ті әр жағын 0-ге теңестіреміз. Мына жақта ешқандай x жоқ, сондықтан ештеңе шықпайды. Мына жерден табамыз. 7x қосылған 1 тең 0-ге. Бұл жерден x шығады, минус 7-тен 1. Яғни бір ғана x тұр, сонымен ғана жұмыс істейміз. Минус 7-тен 1, таңба 0-ден кіші деп тұр. 0-ден кіші деген сөз, солға қарай жүреміз деген сөз. Яғни осымен есептің жауабы минус шексіздіктен минус 7-тен 1-ге дейін. Бірақ мынаған тік жақша қойып қоюға болмайды. Неге? Өйткені мынау бөлшектің бөлімінде тұрған сан. Бөлшектің бөлімінен шыққан санға ешқашан тік жақша қойылмайды. Есептің жауабы А нұсқасында. Келесі есеп тағы да жүйе. Мына жүйелерді не істеуге болады? Орнына қоюға болады деп айттым сіздерге. Так, мысалға мына жерде 225 пен 4-тен 1-ді тексерейік. 225-тің түбірасы 15. 15-ті 5-ке көбейтеміз. 75. Түсінікті ғой? 15-ті 5-ке көбейтіп 75. Енді мынаны қараңыздар. 4-тен 1 дейді. 4-тен 1-дің түбірасы 8-ден 1. Иә, түсінікті ғой. 8-ден 1-ді 2-ден 1 деген ғой. 2-ден 1 8-ге көбейтеміз 4. 75-тен 4-ті азайтсақ 57 емес, яғни есептің жауабы А емес деген сөз. Дәл солай бұны тексереміз. 256-тың түбірасы 16, 16-ны 5-ке көбейтеміз. 80. Енді мына жерде 16-тан 1 қоямыз. Ол 4-тен 1 болады. 4-тен 1-ме 8-ге көбейтеміз. 2. 80-ні 2-ні алсақ 57 емес. Түсінікті ғой? Дәл осылай тексеріп кетеміз. Мына жерде 169-мен 1 болатын сияқты менің ойымша. Қараңыздар. 169-на 13-ті көбейтеміз 5-ке. Иә? 75, 75-тен азайтамыз. 8-ді жоқ, ол да келмейді екен. Так, мынау не дейді? 25, 5, 5-ге келсе ол келмейді. Мынау 13 еді, 13-ті көбейтеміз, мынау 1. Так, келмейді. А, мынау 65 екен ғой, иә, кешіресіздер, 65 екен ғой.
Мынау 169-ды турасында 13 болса, 13-ті көбейтеміз 5-ге 65 болады. 65-тен 8-ді азайтамыз 57. Мынау келеді екен, д келеді екен. Мына жерге де көріп көрейік. Мынау 39 болады. 13-ті көбейтейік 3-ге, мына 5-ге оны қоссақ 44 есептің жауабы д нұсқасы екен. Келесі. Так, 5-ші есепті қайтарыстырайық. Мына жерде екен. Бесінші есепті келтіруге байланысты берілген. Оны жерде онша көрінбей тұрайын қазір мен. Дәптерге жазайын. Так, бесінші есеп. Катангенс 3 пи бөлінген 2 минус альфа азайтылған. Тангенс пи азайтылған альфа. Так, сонымен бұны біз келтіруіміз керек. 3 pi bölüngen 2 pi degendir keltirge arnalgan. 3 pi bölüngen 2 degende katangens kez kelgen funksiya özgeret. Katangens ne özgeredi? Tangenske özgeredi. Onu bilemiz. Endi qarangız. 3 pi bölüngen 2 270 gradus azaytılgan alfa. Tsunma 270'den alfa'nı azaytsak biz neşinci şerikke kelemiz? 3-cü şerikke kelemiz. Sonuqtan 3-cü şerikte katangens de tangens de tangbası 10. No, tangens alfa şart. Na jerde pi pi de biz bilemiz özgermeydi. Minus tangens alfa da jazıp qoysaq. No, minus no. Endi pi minus alfa degen o bizde ikinci şerik. İkinci şerikte tangens de katangens de minus sonuqtan aldındağı minus ne boladı? Plus bolıp ketedi. Sonmen ikeu qosılat da ne çıqadı? 2 tangens alfa şart degen söz. Sonda bol eseptin jawabı dınız qasında. Так, 6-чы. 2 синус x бөлінген 6 тең түп арасында 3. Сонымен мен бұл өте оңай есеп. Мына 2-ні мына жаққа бөлеміз. Так, синус x бөлінген 6 тең түп арасында 3 бөлінген 2. Сонымен ары қарай бұл формулаға кетіп қалады. X бөлінген 6 тең минус 1-дің n дәрежесі дейміз ба? Мынаны кесте деген мәнін жазсам, сол pi бөлінген 3 қосылған pn. Енді мына 6 деген нәрсе бөліп тұр. Ол мына жаққа көбейту болып барады. Яғни x тең болады. Минус 1-ның n дәрежесі 6 pi бөлінген 3 қысқарады да 2 pi. Мынау 6 мен 6 pn көбейтіледі. Есептің жауабы b нұсқасында. Келесі 7-ші есеп. Функцияның графигін көрсетіңіз дейді. Қараңыздар. X минус 2-нің квадраты деген қайсысы дейді. Бұл жерде мына нәрсені жақсылап есте сақтайық. Мынау x минус 2 десе, яғни x 2 деген сөз. Мына төбесі бар ғой, параболаның төбесі. 2. Алдында, дәреженің алдында, жақшаның алдында оң таңба тұрса, демек парабола жоғары қарап тұр деген сөз. Төмен қарап тұрған жоқ. И мына жерде ештеңе жоқ, яғни y 0 деген сөз. Түсінікті ғой? Жақшадан басқа ештеңе болмаса, y 0. Енді біз 2 де 0 дегенді іздейміз. Міне. 2 y 0. Дұрыс. И жоғары қараған есептің жауабы b нұсқасы болады. Бұл қалғандарын қараудың да қажеті жоқ негізі. Ереже сондай қарапайым. Так. Ары қарай 8-ші есеп. Конустың жасаушысы 8 мен 9-ды бірден түсіріп алыңыздар. Екеуін 25, биіктігі 15, конустың берілетін ауданы осын 9-ші есеп. Шеңберін теңдеуіне байланысты. Так. 8-ші есепте біз қазір конустың суретін салайық. Так, конустың жасаушысы дейді қараңыздар. Конус деген өзі осындай өте оңай фигуралардың ішіне кіреді. Стереометрияның ішінде. Мұны жасаушысы мынау 25. Так, биіктігі 15. Биіктік дегеніміз мынау. Түсінікті ғой, мына табанның дәл ортасына түседі. Бұл 15 дейді. Ондай болатын болса, конустың бүйір бетінің ауданы. Енді конустың бүйір бетінің ауданын тек қана жатта қалсаңыз жеткілікті. Пи, R, L. Яғни, мына жасаушымен радиусты көбейтсеңіз болды. Енді бізде радиус жоқ болып тұр. Егер байқасаңыздар, қалай табамыз оны? Пифагор, мына жерден. 25, 15 болса, ол әрине 20 деген сөз. Өте көп кездесетін үш бұрыштардың бірі. Сонда 625-тен азайтамыз 225-ті 400.
400 түп арасын алсақ 20. Сонда радиус шықты. Демек S тең P көбейтілген R 25 көбейтілген 20 тең 500 P деген жауап шығады екен. Бұл бізде S нұсқасы. Келесі 9. Центра. Центр берілген бізге. Шеңбердің центрін беріп қойды қараңыздар. Минус 5 пен. Минус 1. Центр осылай дейді. Сосын координата бас нүктесінен өтетін дейді. Координата бас нүктесінен өтетін деген сөз ол 0-ден 0-ден өтіп деген сөз. Бұл шеңберге байланысты есептердің 3-4 түрі ғана бар. Соның ең көп келетін түрінің бірі мынау. Центрін береді, координата бас нүктесімен өтеді деп айтады. Центр берілсе, бізде А мен Б бар қараңыздар. A минус 5, B минус 1-ге тең. Ал шеңбердің теңдеуі формасы X минус A-ның квадраты қосылған Y минус B-дің квадраты тең R квадрат. Бізде A мен B бар. Енді не керек? R керек. R-ді қалай табамыз? R мынау бізде шеңбердің бір нүктесін берді. Біз центр мен бір нүктесін берді. Екеуін қоссақ радиус шығады. Яғни мынау A, мынау центрдің о дейсіз, жарайды. Мынау бір нүктесі А болсын. Сонда бізге OA деген не болып тұр? Радиус болып тұр. OA-ның бірінші біз координатасын тауып алайық. A деген нүктеден, соңғы тұрған нүктеден азайтамыз. Бастапқы тұрған нүктенің оның координатасын, яғни 0-ден азайтамыз минус 5-ті, ол қосу 5 болып кетеді алдындағы минуспен. 0-ден азайтамыз минус 1-ді, азайту мен азайту қосу болады да 1 болады. Яғни бұл радиустың координатасы. Енді несін табамыз? Ұзындығын табамыз. OA-ның ұзындығын табатын болсақ, түп арасында 25 қосылған 1. Яғни 26. Ол радиус табылды, орнына қоямыз енді. Сонда x азайтылған минус 5, қайтадан плюс 5 болады түнде. Қосылған y азайтылған минус 1, ол плюс 1. Ал r квадрат, яғни түп арасы 26-ның квадраты 26. Есептің жауабы осылай болу керек. Так, ол бізде B нұсқасында тұр, қателеспесем бе? Сонымен 10-шы есеп. Так, бізге сандарды кемір ретімен жазыңыз деген. Қазір көрейік. 10-шы есеп. A тең 5 бөлінген 7-нің минус 2 дәрежесі. B тең 1,4-тің минус 2 дәрежесі. С тең түп арасында 1,169, Д тең 1,4. Осы сандарды өсу ретімен, кему ретімен жазыңыз дейді. Бірінші мыналарды зерттеп алайық не болып жатқанын. А тең минус деген сөз мына екеуін орналасады деген сөз. Яғни 7 бөлінген 5 болады. Ол бізде 1,4. Так, 7-ні 5-ке бөлеміз 1,4-ті, 1,4 квадраттаймыз. 1,196 болады. Мынау енді бізде керісінше. Я мынау 7 бөлінген 5 еді, ол 5 бөлінген 7 болады. 5 бөлінген 7 ол енді бізде қанша екені маңызды емес. Шамамен бұл 0-ден кіші сан екенін түсінік мынау. Түсінікті ғой. Мынау С-ның мынаның түп арасы бізде қанша? 1,13. Д 1,14. Енді көрініп тұр ғой бұл жерде қайсысы үлкен екен. Бізде ең үлкені мынау. Демек сол үлкенінен бастаймыз. Так, А тұру керек. Одан кейін үлкен сан Д болып тұр. Одан кейін үлкен сан С. Одан кейін үлкені. Ең кішкентайы сонда Б. Бізде кемі ретімен орналасыңыз деген. А, Д, С, Б болу керек. Ол Е нұсқасында. Келесі. 11-ші есеп теңдеуді шешіңіз дейді. 3 бөлінген 1 қосылған X қосу X квадрат. Қосылған X квадрат тең 3 азайтылған x дейді. Та, бұл жерде енді бұл есепті шығарудың негізінде оңай жолы бұл жауаптарды қойып шығу негізінде. Кез келген оқушы үшін оңайы әрине жауаптарды орнына қойып шықсаңыз ешқандай қиындығы жоқ. Мына жерде 0-ді көріп тұрсыз ғой, бәрінде бар. Яғни 0 тексерудің де қажеті жоқ деген сөз. 0 болады міндетті түрде. Енді 1, минус 2, минус 1 соларды қойып шыға бересіз. Жауапты орнына тауып аласыз. Енді бұның шығару жолы керек болатын болса, ол былай болады. Қараңыздар, мына минус x-ті мен мынаған мына жаққа алып келемін, плюс x қылып.
Sonda bu x kvadrat kosılan x bulat. O şerden x kvadrat kosılan x degende men a deyip bölünekte olam. A deyip. Sonda bulay ne bulat? 3 bölüngen 1 kosu a kosılan a ten 3 bulat. O ortak bölüm berip şağımız bärine. Sonda ortak bölüm a'a da beremiz. Yani 3'ke beremiz 1 kosu a'dan. Sonmen 3 kosılan. Tab. Buna bizde a kosılan a kvadrat ten 3 kosılan 3 a bulat. Yani barlığın bir ara ötkizeyim. Diskriminant pol için a kvadrat. A'dan 3'e azaytılat. Minus 2a. 3 ben 3 çoyulup kedet. Ten 0'ge. Şimdi arkadaşlar bu yerde a'nı jaqın sırtına çıxaramız endi. Sonda a azaytılğan 2 ten 0'ge. Bu yerden 2 mən çıxadı. A ten 0'ge және a ten 2'ge degen. Şimdi bu a degenimizde ne? Mına boladı. Şimdi osıqan 2'in teñistirip tağı da 2 teñge çıxaramız jeke jeke. Yani x kvadrat kosılan x de men 0 deyip birinci çıxarım. Bu yerde tüsünükte x de jaqın sırtına çıxarsak x kosılan 1 ten 0. Bu yerden 2 cevap çıxadı. Yani x ten 0, x ten minus 1. Yani. Ekincisi, yani 2'ye teñistiremiz mına. X kvadrat kosılan x ten 2'ye. O şerden 2'ni beri qaray alıp kesek. Ne çıxadı bu yerden? Minus 2 men 1 degen cevap çıxadı. Yani eseptin cevabı barlığı boladı. Minus 2, minus 1. Osının bari cevap boladı. Yani D nusxasında tamamen. Bu şarı yolu. Keles. 12-ci esep. 12-ci esepte de teñdeu berilgen. Qarangızlar. Mınday türe berilgen. 7 köbeytilgen 49-ın x derecesi kosılgan 5 köbeytilgen 14-ın x derecesi teñ 2 köbeytilgen 4-ın x derecesi. Bizge osını aytadı. Tübürlerinin kvadratını tap deydi. Qarangızlar. Yani ne yerde nanglar nesi? Tübürünün kvadratları. Yani cevapta kvadratta koyan deyin söz ne yerde. Sınıf mı? Şimdi bu yerde de cevapta oranına koyuğa boladı. Yani kalay koyuladı o. Karınızda buna 2'nin tübür asısı deyin nersesi yok koy. Yani tübür asısı 2 deyin nerseni mınağın koyuğan paydası yok nersede o. Sonmen. Sonmen bizde 2'ni alğın kajet jok boldı. Endi 1-di qaraңız. 1-di tübir asına alatın bolsaq 1-di. Ne çıxadı? 1 men minus 1 çıxadı. Yani 1-nin de kvadratı 1, minus 1-nin de kvadratı 1. Sonuqtan 2-ni de qoyıp görəmiz. Bu qoyıp görürdü göstərdim sizlere. 1-di qoysaq qaraңızlar, mana yerdə 7 көбейтілген 49, 5 көбейтілген 14 деген үлкен сандар. Көріп тұрсыздар ма? Yani үлкен сандарды қосқан кезде мынадан мынада кішкентай сан шығуы мүмкін емес деген сөз. Одан кейін не істейміз? Енді минус 1-ді қойып көрейік. Минус 1-ді қойатын болсақ, мынау не болады? 49-дан 1 болып кетеді. Яғни 7 мен 49-дан 1-ді көбейтсек, мына жерден 7-ден 1 шығады. Мына жерде минус 1-ді қоямыз, мынау 5 бөлінген 14 болады. Қараңыздар, біз нені тексерадымыз? Минус 1 дегенді қойып көріп отырмыз. Сонда мынау бізде 7 көбейтілген 49-дан 1 болады. Мынау 5 көбейтілген не болады? 14-тен 1 болады. Тең болады, мына минус 1-ді қойсақ, 2 бөлінген 4-і 4-тен минус 1 бересіз. Сонымен мына екеуі қысқарса, 7-тен 1, мынау 14-тен 5, екеуін қосайық. Мынаған 2 береміз. Сонда 2 қосылған 5 тең мына жерде қысқартсақ 2-тен 1-і. Мына екеуі қосылады қараңыздар. 7, 14. Екеуін де қысқартсақ, не шығады ол жақтан да? 2-тен 1 шығады. Яғни минус 1 жауабы. Келет деген сөз. Яғни минус 1-дің квадраты ол 1. Міне. Осылай шығарылады да жауап тексеру деген. Ал енді бұның шығару жолы. Негізі қалай шығарылады? Негізінде былай қараңыздар. 7 көбейтілген 49 дегеніміз 7-нің 2x дәрежесі. Деген 5, 14x деген ол 7x пен 2x-тің несі? Көбейтінісі. 2 көбейтілген 4x дегеніміз 2-нің қанша дәрежесі? 2x дәрежесі. Сонымен қараңыздар. Осының барлығын мына кішкентайына бөліп шығамыз мына. Кішкентайының квадратына. 2-нің 2x дәрежесіне
Bәрін бөліп шығамыз. Сонда қараңызға, 7 көбейтілген 7-нің 2x дәрежесі бөлінген 2-нің 2x дәрежесі болады. Енді қосылған 5 көбейтілген 7-нің x дәрежесі көбейтілген 2-нің x дәрежесі бөлінген болады 2-нің 2x дәрежесі тең. Мынаны өз-өзіне бөлсек не қалады бұл жерде? 2 қалады. Яна, мына жерде қараңыздар, дәреже бірдей ғой екеуінде. Сондықтан ортақ дәрежеге шығарып жүрсек болады, яғни 7 бөлінген 2-нің 2x дәрежесі деп болады. Мына жерде 2-нің x дәрежесі мен мына жерде 1 қысқарып кетеді. Астында 1x қалады. Сонда ол да екеуінде де дәреже бірдей, сондықтан 5 көбейтілген 7 бөлінген 2-нің x дәрежесі деп болады. Мынаны бері қарай алып келесің. Минус 2 деп. Сонымен мынау бізде не болады? A болады, мынау A квадрат болады. Сонда мынандай дискриминант қараңыздар. 7 A квадрат қосылған 5 A минус 2 тең 0 деген не шығады? Дискриминант шығады осы жерден. Тең 25 қосылған бұл жерде бізде. Так, 2 4 28-і 4-ке көбейтеміз. 56 деген ғой. Так, сонда 81. Так, сонымен A-ны табайық. Минус 5 қосу азайту 9 бөлінген 14. Сонымен не болады мына жерде? Азайту болса минус 1 шығады. Қосу болса 14-тен 4 немесе 7-тен 2 қысқартып жіберетін болсақ. Енді бұл бізде не? А ғой. Осы А-ны қайтадан теңестіреміз мына жерге. Қараңыздар. 7 бөлінген 2-нің x дәрежесін теңестіреміз. Минус 1-ге теңестірудің ешқандай несі жоқ, мағынасы жоқ, өйткені мынау ешқашан минус болмайды. Сонда мынаған ғана теңестіреміз. Міне, мынандай болып тұр. Енді мына екеуін көріп тұрсыздар, мынау мынаның минус 1 дәрежесі. Яғни бүйтіп жасақ болады. 2 бөлінген 7-нің минус 1 дәрежесі. Сонда мына екеуі не істейді? Ол мынау қайтадан өзін жазып қойдым. 7 бөлінген 2-нің минус 1 дәрежесі. Мына екеуі қысқарады. X қаншаға тең сонда? Минус 1-ге тең. Есептің жауабы. Енді бізге бірақ бұны сұрамаған ғой, мынаның квадратын сұраған ғой. Сонда бұны квадраттасақ не болады? 1 болады. Бұл шығару жолы. Келесі. 13. 13-те енді бұндай есептерді әрине тексере салған ең дұрыс жолы. Қараңыздар. Екеуін көбейткен кезде 1 шығады дейді. Енді бұл мынаны тексеріп көрейік, мысалға мынаны түбірасы деген сөзі. 1 бөлінген түбірасы 3 болады. Мынау минус 2 дәрежесі 9 болып кетеді. 9-ды түбірасы 3-ке бөлген кезде әрине 1 шықпайды. Ол түсінікті. Так, мынау екеуі де түбірасы дейді. Екеуін де түбірасын алсақ екеуін көбейтсек 3-тен 1 шығады. Ол да емес. Мынау бұны келуі мүмкін, қараңыздар. Мынау түбірасында 1 бөлінген түбірасы 3 болады. Мынау минус, оны түбірасы 3-ті үстіне көтер жібереді. Сонда екеуі көбейткен кезде қысқарады да 1 шығады. Мынау келіп тұр. Мына жақта да. Мынау бізде түсінікті болып тұр, неге екені 1 бөлінген түбірасы 3. Мынау бізде түбірасы 3 еді, минус болған үшін ол қайтадан бөлінген кезде түседі астына. 3-тен 1. Есептің жауабы С нұсқасына келеді деген сөз. Тексеру деген нәрсе. Ол енді мына жерде. Қараңыздар. Мынандай есептерде бір нәрсені өте жақсы көмектесетін нәрсе бар. Қараңыздар, ол қандай нәрсе? Мына анықталу облысы бар да, логарифмде. Сол анықталу облысында мына жерде минустан болмау керек. Яғни қараңыз, мына А-ны қойын десеңіз, екеуі де минус, не шығады? Минустан шығады да А болуы мүмкін емес ешқашан. Енді Б болуы мүмкін, өйткені мынау 19-ды 5-ке бөлсек қанша болады? 3 бүтін шығады, 3 бүтін 18 шығады. Бірді азайтсақ, одан 10-сан шығады. Бұл болуы мүмкін. Мынау болмайды. Неге? Өйткені мынау бірден кіші, одан бірді азайтсақ, минустан шығады. Мынау да бірден кіші, одан бірді азайтсақ, не шығады? Минустан шығады. Яғни сізде екі ақ жауап қалады да. Егер тексеретін десеңіз, мынау орнына қойып. Ал бұның негізі шығару жолы да қиын емес. Ол шығару жолы былай. Қараңыз. 1 қосылған есептің берілгені. Логарифм 3 негізді 5 тең 2 логарифм 3 негізді 2 азайтылған логарифм 3 негізді x азайтылған 1. Барлығы 3 деген негізге келу керек, көріп тұрсыз ба мұны? Бәрі 3 па? Демек, мынаны 3-ке келтіріп жібереміз. Ол логарифм қанша болады? 3-те 3 болады, 1 болу үшін. Логарифм 3-те 5 тең мына 2-ні мынаған дәрежесі қылып жібереміз, санның дәрежесі қылып. Ол логарифм 3-те 4 болады.
azaytılған логарифм x минус 1. Енді логарифмдер қосылса, негіздері бірдей. Сандар көбейтіледі. 15. Мына жерде керісінше азайтылса не болады? Екі саны бөлінеді. Сонымен логарифмдер бірдей. Бізде бұлар қысқарып кетеді. 15 тең мынандай болады. 15 тең болады. 4 бөлінген x минус 1. Бұл жерден пропорция бойынша. 15x азайтылған 15 тең болады 4-ке. Минус 15 мына жаққа қосып өтетін болса 19, яғни x неге тең? 19 бөлінген 15-ке. Есептің жауабы сонда E нұсқасында тұр екен. Келесі. Бұл 14 еді бізде. 15-ші есеп. 2 синус x үлкен немесе тең бірден. 2 косинус x кіші бірден. Кеттік ары қарай. Синус x үлкен немесе тең 2-ден 1-ден. Косинус x кіші 2-ден 1-ден. Ал бізде тригонометриялық теңсіздіктер жүйесі алдында көрсетіп жүргеніндей шеңбермен шығарылады. Синус пен косинус келген кезде, егер екеуі де санмен келсе, бізге бұрыштар керек болады. 2-ден 1 деген ол бізде 30 градус, мынау 60 градус мәні. Яғни 30 градус кіші деген сөз. Синус оң сан берілген, и 30 надан кіші болу үшін біз мына синустың оң санын 0-ге жақындатамыз барынша. 0 градусқа жақын қылып тастаймыз. Міне. Енді таңба үлкен. Таңба үлкен болса, мына екі сызықтың мына жоғарғы жағы болады. Болды, синус бітті. Енді косинус, ол да оң сан. Оң сан болғандықтан, ол былай қарай сызылады. Өйткені, косинустың оң плюстерін ажақта. Енді мынау көрдіңіз бе, сызықтан жоғары тұру керек. Оны қайдан білдік, 60 градус болған үшін. Таңба кіші болса, косинус та енді сол жақ болатын, екі сызықтың. Сонымен екі рет қиылысқан жер өзі пайда болды міне. Мынадан мына жерден бастап мына жерге дейін. Енді әр шеректе бұрыштарды жазудың өзінің заңы бар. Мына шеректе минус 2 жазылады. Мына шеректе бұрыштың өзі жазылады. Мына шеректе пиден азайтамыз деп айтамыз, немесе бір сан жетпей қалады. Мына шеректе тұрса пиге қосамыз, немесе бір сан асып кетеді. Қараңыздар. Мынау бізде кімдікі? Косинустікі, ол пи бөлінген 3. Ал мынау бізде синустікі. Оның мәні пи бөлінген 6, ал екінші шеректе бір сан жетпей қалады 6-ға. 5 пи бөлінген 6 деп жазылады. Есептің жауабын жазайық енді. Пи бөлінген 3 қосылған 2 пен бұған жай жақша болу керек. Ал бізге бізде жақша емес. Мына жақтан былай жауапты мынандай түрде берген қараңыздар. Пи бөлінген 3 қосылған 2 пен бұған тең болмау керек. Неге? Өйткені косинуста тең жоқ. Х тортаға қойып қойды. Мынаған енді тең қоямыз. Өйткені синуста не бар? Тең бар. 5 пи бөлінген 6 қосылған 2 пен болады. Ол бізде D нұсқасында. Келесі 16-шы есеп. Тіп, қазір мен қол алайын. Есептің берілгені. Мына қараңыздар, мынандай күйде берілген. Түсіріп алсаңыздар болады қазір. Так, бұл тізбекке байланысты берілген есеп. 16. Тізбек дегеніміз жалпы, бұл ешқандай прогрессия емес. Ол геометрияға да, арифметикаға да ешқандай қатысы жоқ есеп. Түсінді ме? Тізбектің өзінің бір формуласын беріп қойды, арнайы BN деп, AN деп, сонымен шығарады. Көбісі оны синус неге 2 пи болды деп айтады. Синус неге 2 пи болды деген сұрақ түсінбедім. Сұрақты соңына қарай қойсаңыздар. Так, B1. Тең 36-ның 2-ден 1 дәрежесі қосылған логарифм 2 негізі 8-ге тең дейді. Так, ары қарай. B2 неге тең дейді? Косинус пи бөлінген 3 азайтылған котангенс π
pi bölünген 4 дейді. Осындай болатын болса, мен 2-ін беріп қойған, одан кейін формуланы беріп қойды өздері. Мына bn + 1 деген bn дейді, қосылған bn - 1 дейді. Осындай болатын болса, бірінші және төртінші мүшесінің көбейтінін тап дейді. Енді бізде бірінші мүшесі дайын тұр. Төртінші мүшесін табу керек. Енді қараңыздар. Төртінші мүшесін табу үшін n-ге қанша қою керек мына жерге? 3 қою керек, сонда мына 4 болады. Қараңыздар, мен n-ге 3 қоям, сонда мынау 4 болады. N-ге 3 қойып отырмын, түсінді ме? Сонда мынау не болады? B3 қосылған мынау B2 болады. Ал бізде B3 жоқ. Көрдіңіз ме? B1 мен B2 қана бар. Демек мен бірінші B3-ті табуым керек деген сөз. Ол үшін N-ге қанша қою керек? 2 қою керек, қараңыздар. Сонда мынау B3 болады. N-ге 2 қойып шығам. Мынау 2 болады. Мынау не болады? B1. А, міне. Мынау екеуі бізде берілген. Яғни қазір B3 шығады. B3-тен B4 шығады. B4 бар. Бұлар бар, екеуін көйте саламыз. Енді қараңыздар, мыналарды бірінші есептеп алайық. 36-ның 2-ден 1 дәрежесі, ол түбір астысы 6. Қосылған. 2-де 8 деген 3-ке тең. Сонда 9-ға тең бұл 1. Е, түсінікті ғой. Енді косинус пи бөлінген 3-тегі мәні 2-ден 1. Катангенс пи бөлінген 4-тегі мәні 1. 2-ден 1-ден 1 азайтсақ, минус 2-ден 1. Так, енді осы екен қосатын болсақ, бізде бұл шығады қараңыздар. 9-ға мен азайтам былайша айтқанда қосқан кезде минус болып кетеді. 8 бүтін оннан 5 болады. Бұш. Енді B4-ті табайық. B4 неге тең? B3-ке, яғни мына 8 жарымға қосамыз B2-ні. B2 ол қайтадан мына минус 2-ден 1-ді қосқан кезде не болады? 8-і азайтып кетеді, 8 болады. Енді бізде B4 бар, B1 бар. Екеуінің көбейтінісін тап дейді. 9 бен 8-дің көбейтінісі бізде 72-ні беру керек. Ол бізде E нұсқасында тұр. Есептің жауабы. Так, келесі. Келесі есеп. Жанамаң теңдеуін табатын есеп. Жанамаң теңдеуін табатын есептерде бір оңайырақ әдіс бар. Тезірек табуға болады. Мына қараңыздар, минус 0,5 минус 2-ден 1-ді мына жерге қоямыз. 4-ті минус 0,5-ге бөлсек, минус 8 шығады мына жерден. Түсінікті ғой? Минус 8 деген сан шықты. Енді біз мына санды мына жаққа қойған кезде де минус 8 шығатын жауапты іздейміз. Мынаны мына жаққа қоямыз. Мынадан минус 4 шығады, 12-ге қоямыз, не шығады? 8 шығады. Мынаны мына жерге қоямыз. Минус 16x-ке минус 0,5-ті көбейткен кезде 8. 8-ден 16-ны азайтсақ қанша болады? Минус 8 шығады. Міне есептің жауабы бұл нұсқасында тұр. Яғни жанамаң теңдеудің формуласын жазып әуре болудың қажеті жоқ. Кішкене тезірек бітіруге болады осылай есепті. Мынаны мына жерге қоямыз. Жауаптарына қойған кезде екеуінен бірдей сан шығуы керек. Ары қарай тексерудің де негізі қажеті жоқ. Так, кеттік ары қарай. 18. 18-нің есептің берілгенін жазып алыңыздаршы мына. Түсіріп алыңыздар, 18 бен 19-ды бірден. Так, кеттік ары қарай. 17-ні айтып қойдық, жаңа біз B болды. Енді 18. 18-дің есебі мынандай берілгені. Шеңбер. Шеңбердің бір нүктесінен екі хорда жүргізіледі, қараңыздар. Біреуі, мысалы, мынандай хорда, екіншісі мынандай, біреуі 11, біреуінің ұзындығы 30. Енді бізге айтады, екі хорданың жүргізілгі, олардың орталарын қосатын ара қашықтығы, орталарының ара қашықтығы 12,5. Яғни мынаның ортасы мен мынаның ортасын қосқан кезде қанша шыққан дейді? 12,5 деп сан шыққан. Осындай болатын болса, мына дөңгелектің ауданын тап дейді. Бұл есептің шығаруы былай. Мына есеп, мына екеуін қосамыз, қараңыздар. Сонда мынау бізде орталарын қосса, мына үш бұрыштың несі болып қалады? Орта сызығы болып қалады. Сонда мынау қаншаға дейін болады? 25-ке. Яғни мынау шеңбер, мына үш бұрышқа не болып тұр? Сырттай сызылған шеңбер болып тұр. Былайша айтқанда. Енді оның табатын формула бар бізде. R тең
A batı bölüngen 4 eş degen. Осмен табамыз. Сен аудан тауып аламыз қазір герон мен. Одан кейін 3 қабырғасын көбейтеміз. Мына бөлген кезде бізде не шығады? Так, радиус шығады. Енді біз герон мен несін тауып алайық? Ауданы тауып алайық бірінші. Енді ауданы табу үшін бізге не керек? Жарты периметр керек. S тең, қараңыздар. Жарты периметр қосайық. Мына екен қосатын болсақ бізде 36, 36, 36 қосамыз 66. 66 неке бөлеміз? 33. P көбейтілген P минус A. 33'ten 30 айтсақ 3 көбейтілген. P минус 11, 22. И 5 айтсамыз 8. Міне, мынандай шықты. Алдан табамыз. Енді мына жерде 33 дегенді жіктеп жіберсек, ол 11 көбейтілген 3. Мына қасында тағы да көбейтілген 3 тұр. 22 дегеніміз не ол? Ол 2 көбейтілген 11 көбейтілген 8. Енді қараңыздар. 2 11'den 1 11 шығып кетеді тұбырасынан. 2 3'ten 1 3 тұбырасынан шығып кетеді. 2 мен 8-ді көбейтсек 16, 16-ның тұбырасынан не? 4, яғни тұбырасында ешқандай сан қалмайды. Мына жерден көбейтетін болсақ бізде 132 шығады. Бұл не? Бұл ауданы. Енді радиус табақ. R тең ABC көбейтек үшеуін 11-ді көбейтеміз 30-ға, көбейтеміз 25-ке. Бөлеміз 4 көбейтілген 132. Так, мына екеуі қысқарайын деп тұрған сияқты 12-ге. Так, мына екеуін 6-ға қысқартып жіберуге болатын сияқты. Мынау 2, мынау 5 болады. Болды. Басқа ештеңе қысқармайды. 4 пен 2-ні көбейтеміз 8. Мына екеуін көбейтсек 125. Ол бізде радиус. Енді аудан дегеніміз не? S тең pi r квадрат. Тең. Сонда pi көбейтілген мынаның квадраты. 8'dің квадраты 64, 125'дің квадраты 15625. Есептің жауабы мынау. Бұл D нұсқасында тұр. Бұл 18-ші есеп еді. 19-ші есеп. Дұрыс, үшбұрышты пирамиданың әріппен Д деп қойдым ба? Кешіресіз, С да екен. 19-да дұрыс үшбұрышты пирамиданың бүйір жағы мен табан жазықтығының арасындағы бұрыш 45. Оны сіздер түсіріп алыңыздар. Мен қазір бірден берілген несін сабейін. Дұрыс үшбұрышты пирамида берілген. Бүйір жағы мен табан жазықтығының арасындағы бұрыш 45 дейді. Яғни ол қалай көрсетіледі, қараңыздар. Бірінші биіктік керек болады бізге міндетті түрде. Бүйір жағы деген сөз апофема керек міндетті түрде. Осы апофемаға мына жерден биіктік түсіріледі былай. Мынау биіктік, мынау да биіктік бізде. Сонда мына екеуінің арасын 45 деп жатыр бізге. 45 дейді. Пирамиданың көлемі беріп қойыпты. V тең 3-тен 1 дейді. Ондай болатын болса, пирамиданың биіктігін табыңыз дейді. Бұл жерде бізде мына табанда не жатыр? Қараңыздар. Тең қабырғалы үшбұрыш жатыр. А, бәрі А болсын. Енді қараңыздар, мына жер 45 болса, мына жер бізде 90, онда мына жерде қанша болады? 45 болады. Жоғарғы жақ. 45 45 болса, онда мынау тең берілген тікбұрышты үшбұрыш болды. Яғни мына жер мен мына жер тең. Мына биіктік пен мына жер тең болады. Енді мынаны қараңыздар, мен әріппен белгілеп қойын. А, Б, С, мынау S болсын, мынау О болсын. Мынау К болсын. Мынау ОК дегеніміз ол іштей сызылған шеңбердің радиусы мынау. Ол R былайша айтқанда кішкентай R. Формасы A бөлінген 2 тұбырасында 3. Түсінікті ғой міне R табылды. Ал мына R мен кім тең? Биіктік тең болып тұр мына жерде. Яғни R тең әрі H-қа. Түсінікті H табылды. Енді жалпы пирамиданың көлемінің формасы бізде мынандай. 3-тен 1 S табан көбейтілген H. Түсінікті ғой. Сонда 3-тен 1 мен 3-тен 1 қысқарып кетсе мынандай болып тұр мына жерде. 1 тең S табан көбейтілген H болып тұр. Табанның ауданының формуласын біз білеміз. Тең қабырғалы үшбұрыштың табанның ауданының формула ол қандай? A квадрат тұбырасы 3 бөлінген 4. Тең қабырғалы үшбұрыштың ауданы. И биіктікті көбейтейік. Биіктік бізде мынау. A бөлінген 2 тұбырасында 3. Осы жерден тұбырасы 3 пен тұбырасы 3 қысқарып кетеді. Сонда шығады 1 тең A куб бөлінген
8. Bu yerden A'nın 2 teng ekenin tüsünükte olup tur. Bizde A degenimiz ne? Ol bizde kabırgası. Bizge ne gerek? H gerek. Yani mana jerge koyayık mana A'nı. Yani H teng bolat 2 bölünген 2 tübrastış. Mana ekeu kısqarsa 1 bölünген tübrastış bolat. Şimdi bizde cevap da bulay vermegen. İstegen irrasyonalıktan kutulgan. Eki jağında tübrastışke köbeytemiz. Yani tübrastı 3 bölünген 3 bolat. Esepin cevabı A nusqasında. Jırma örnekti ışamdaңыз дейді. Так, 5x азайтылған 3y бөлінген түбірасында 5x азайтылған түбірасында 3y азайтылған түбірасында 3y-тің квадраты. Бұл жерде мынаған қарап, мынаның өзі бізге не береді? Подсказка береді, былайша айтқанда мынаның форма екеніне. Қандай форма бұл? Tübrasında 5x azaytılgan tübrasında 5y ben tübrasında 5x kosulgan tübrasında 5 ay 3y 3y ekenin mana bizge aytıp tur. Yani sonda formulaga salsak astı menen si degen ol kız qara degen. Qarangızlar. Mana mana osu men minus men minus qısqarıp ketet sonda bizde qaladı. Tübrasında 5x kosulan tübrasında 3y. Al mına ekeu nese et sosun? Joyup ketet. Sonda bizde tübrasında 5x'tin kvadratı 5x. Esepin jawabı E nuskasında. Kelesi esep sanga baylanıştı. Endi munda esepterdi biz. E oñ esepter san cifrlarga baylanıştı keledi. Tekseri salamız karañızlar. Eki tambalı san özünün cifrlarının köbeytinisinen 14'ke artık deydi. Так, көрік. Мына екеуінің цифрын көбейтсек, 3 пен 9-ды 27. 39 ол 14-ке емес, 13-ке артық болып тұр, 27. 12-ке артық та, 14-ке артық емес, яғни А нұсқасы мынаған кемей тұр. Бұны көрік. Екеуін көбейтейік, 3 пен 8-ді 24, 38. Иә, шынымен де дұрыс, 14-ке артық болып тұр. Яғни, мынаған кеп тұр енді. Ал кері тәртіппен жазылған саннан 45-ке кем дейді. Керіге жазсақ 83, 38, шынымен де 45-ке кем. Yani esepin cevabı bu nusqası. Tekserip çıxaru oñay. Tak, bunu 22. İntegral. Tak, pi bölüngen 4 pen 0 şeklerinde tangens kvadrat x dx'de esepteñiz deydi. Endi bizde tangens kvadratın formulası var. Biletin şarjlar. O qanday? Жалпы бірден дәлдеп берейін қайдан шығып жатыр не ол. Так, синус квадрат x қосылған косинус квадрат x тең 1 болса, мынаның барлығын косинус квадратқа бөлшеміз. Сонда қараңыздар, мынау тангенс квадрат x болады. Косинус квадрат косинус квадрат бөлгенде 1 болады. Мынау 1 бөлінген не болады? Косинус квадрат x. Осы жерден мынаны 1-ді ары қарай жіберсек, 1 бөлінген косинус квадрат x азайтылған 1 болады. Яғни біз тангенс квадрат x-ның орнына мынаны аламыз. Мына жерге bir bölüngen kosinus kvadrat x azaytılan bir dx. Şimdi bunun alaş funksiyasını biz jaksı bilemiz. Bu formula. Bu tangens x'nin alaş funksiyası. Bunu x tayaksamen pi bölüngen 4 pen 0'da koyamız. Pi bölüngen 4'te koysak tangens pi bölüngen 4'teki mäni. Tak, jazıp koysak azaytılan pi bölüngen 4'e. Şimdi karanızda 0 koysak tangens 0'de 0 keten. X 0 koysak 0 sonuçta onu koyduğun kajet yok. Tangens pi bölünge 4'teki meni minus 1. Bundan azaytamız pi bölünge 4'te. Esepin cevabı 1 minus pi bölünge 4. E nusqasında tur. Jırmaş. Jırmaş kişkene kürdelerge esep belgen. Yani bu, ben kasi birden siz basın sıpsayım. Ha, belgen yüzü kürsetip mi? Есептін берілгені квадраттыққа байланысты есеп. ABCD квадратының дейді қараңыздар. Кішкене үлкендеу қылсаңыз сіздерге түсінікті болу үшін. Так, қалай болды мына жерде? 1, 2, 3, 4.
Белгиден бери. Үлкен кылып сызбасам кайсы түшүнбөй калганыңыз мүмкүн. Мына. Квадрат, караңыздар. А, Б, С, Д. Мына Б, С мен С да кабыргаларынан андай нүктөлөр алат. М, С мен К да тең болотундай. Яғни мына жерге мен М деп алсам, тура осы сияқты К да деген нүктө алмыз керек, тең болу керек. Мына мен мынау тең. Сонда осындай нүкте алынады. Сосын ДК мен ДМ мен АК кесінділері дейді. Яғни мына екеуін не істеуіміз керек? Қосуымыз керек. ДМ мен АК-ны қосуымыз керек. Екеуі О нүктесінде қиылысады міне. О нүктесінде қиылысты. Енді бізге былай деп отыр. 2 МО тең дейді МА-ға. Мынаны беріп қойған, онда МАО бұрышын табыңыз дейді. Мынау қаншаға тең дейді. Түсінікті ғой. Енді бұл есеп қараңыздар. МС мен К-ды тең деп айтты. Мына мен мынау тең болса, онда мына бұрыш пен альфа мен. Мына керіп тұр ғой мынаны, альфа. Мынау да нені керек? Ол да альфаны керек деген сөз. Мына мен мынау тең болғандықтан, мынау да бұрыштары да тең болады. Енді қараңыздар, мынау альфа. Ал бізде мына бұрыш қанша? 90 ғой. Енді мына жерді табатын болсақ, мына кішкентай жерді 90-дан мына альфаны азайту керек болады. Мына қараңыздар, бұрыш ADM соны табуға табайын деп отырмын. 90-дан азайтамын нені? Альфаны. Яғни мына жер менде 90 минус альфа, қараңыздар. Мына бұрыш. Енді қараңыздар, мынау альфа. Мынау 90 минус альфа. Мына жердің біз мысалға білмейміз қанша екенін. X. Осы үшеуін қосқанда не шығу керек? 180 шығу керек қой. Сонда альфаға қосамын 90 минус альфаны, қосамын x-ті, менде 180 градус шығу керек. Осы жерде мына екеуі қысқарып кетеді да, альфалар. 90 былай қарай өтсе, x не болады? 90. Біз осыдан біліп қоямыз, мынаның бәрінің қанша екенін 90 градуспен қиылысып тұрғанын. Дәлел мына x. Түсінікті болды онда. Мынаны қосайық қазір. Сонда мына жерде бізде А МО деген тік бұрышты үш бұрыш екен. Енді 2 МО, яғни мынау, мынаның мынаған тең дейді. Мынаның жартысына тең дейді. Түсінікті ғой? 2 МО мынаған тең. Демек, мына жер қанша градус? 30 градус деген сөз. Неге? Өйткені 30 градусқа қашатын қабырға гипотенузаның жартысына тең болады. Бізге МАО үш бұрышын тап, бұрышын тап деген. Вот мына 30 градус таптық. Есептің жауабы 30 ол Д нұсқасында. Бұл бұрыннан келіп жүрген есеп. Келесі қараңыздар, қасқыр мен түлке берілген есеп. Мына екеуін бірден түсір, бірге түсіріп алсаңыздар. Түлкі қуат, жоқ, қасқыр қуат, түлкі қашады, ол үшін сондай нәрсе. Кетіп алады ол. Так. Жиырма төрт, қараңыздар. Мына жерде қасқыр тұр еді. Түлкі одан алыста тұр. Арасы 83 метр. Міне, осындай расстояние тұрады да, қасқыр түлкіні қуа бастайды. Сол кезде түлкі қашып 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 барып, бәрібір бір жерден есейді, қасқырға ұсталады. Сол кезде қасқыр мынандай жол жүріп кетеді міне. Түсінікті ғой? А түлкі қандай жол жүреді? Мына жол жүреді міне. Түлкінің жүрген жолы мынау да, қасқырдікі мынау. Енді қараңыздар. Қасқырдың жылдамдығын беріп қойған. Қанша деген? 16.7/3. Түлкінікі 10.2/1. Түсінікті ғой? Енді қараңыздар. Қасқырдың жүрген жолында бар. S тең V ғой. Енді бізде T белгісіз, екеуі де бірдей уақыт жүгірді бірақ. Түлкі де T мен жүгірді, T уақыт жүгірді, қасқыр да T уақыт жүгіреді. Екеуі де бірдей уақыт жүгіреді. Қасқыр көбейтеміз мынаны T-ға. Сонда қасқырдың жолы шығады. Мынаның барлығы шығады, дұрыс па? Қанша болады ол? 16.7/3 көбейтілген T. Мынау қасқырдың жүрген жолы. Неге тең ол?
83 метр қосылған. Не ол? Түлкінің жолы. Түлкі қандай жол жүрді? 10,2 көбейілген т жүрді. То есть т жүгірді. Сонда ана қасқыр осы жолы жүгіріп өтті да. Сонда теңде мынандай болады. 16,7 т тең болады 83 метр. Еще ол түлкінің жүрген жолын жүгіреді. Қанша секундта жетеді дегенсің, осы т-ны тапсақ, есептің жауабы шығады. Түсінікті ғой? Сонымен енді бұны теңдеуін бері ғана бәрін бері қарап көрейік. Мына ортақтан алып келетін болсақ, 140, 112, 115 та болады мынау. Мына бері қарап келем. Мына 2-ден 21 т болады, тең 83. Сонымен ортақ бөлім бізде 14. Көрініп тұр ғой? Ортақ бөлім 14. Мынаған 2 береміз мынау. Так, 230 минус мынаған 7 береміз. 147 т-лар бар екенде. Тең 83. 230-дан 147-ні азайтсақ 83 т шығады. 83 т бөлінген 14 тең 83. Демек 83 пен 83 қысқарып кетеді да, мына жерде 1 қалады. 1 мен 14-ті көбейтеміз. Т тең 14 секунд. Есептің жауабы 14 секундта қуып жетеді. Та нұсқасында. Келесі соңғы есеп. Мына куб ойын кубтарына байланысты көп есептер келеді. Әртүрлі келеді. 11 болу ықтималдығы, 8 болу, 7 болу ықтималдығы, әртүрлі цифрларды ауыстырып бере береді осы есепті. Енді бұл есептің мағынасы қараңыздар. Екі ойын кубигі, ол мысалы нарды білетін шығарсыздар, нардыда екі ойын кубигі бар. Сол екеуін лақтырған кезде екі түрлі не түсуі мүмкін, қараңыздар. Бірақ бізде ықтималдық дегеніміз не? Ықтималдық дегеніміз жалпы жағдайдың ішіндегі именно сол жағдайдың бір-біріне қатынасы. Яғни қараңыздар, екі кубикті лақтырған кезде қанша түрлі түсуі мүмкін деген сұрақ. Бір кубиктің өзінде 6 жағы бар. Екінші кубикте қанша бар? 6 жағы бар. Яғни әр беті 6 жағымен тұрады. Яғни 6-ға 6-ны көбейтсек, в общем алғанда 36 түрлі түсуі мүмкін екеуін лақтырған кезде. Бұл жалпысы, түсінікті ғой? 36 түрлі түсуі мүмкін екеуін лақтырған кезде. Енді бізге именно 7 болып түсуі ықтималдығы керек. 7 болып түсуі мүмкін, егер ол мынадан 6 шықса, мынадан не шықса, 1 шықса. Бұл бір жағдай. Екінші жағдайды іздейік. Мынадан 1, мынадан 6 шықса болады еще тағы да. Бұл екі жағдай. Одан кейін мысалы мынадан 5, мынадан 2 шығуы мүмкін, мынадан 2, мынадан 5 шығуы мүмкін. Так, олар да саналады. Енді тағы бір жағдай қалды ғой. 3 пен 4 шығуы мүмкін, немесе мынадан 4, мынадан 3 шығуы мүмкін да. Бұл басқа келмейді. Сонымен қанша жағдай болды санайық? 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау. 6 жағдай. Бізде жалпы қанша? 36. Сол 6-ны 36 бөлсек жалпы жағдайға. Ықтималдылық шартына 6-тан 1. Яғни 6 рет тастасақ, соның біреуінде не болуы мүмкін? Қосындысы 7 болуы мүмкін. Сонда бұл Д нұсқасында. Осымен өткен сияқтымыз енді. 182 мың адам